Қазақстан мен Қытай 5 миллиард долларға бірлескен ірі жобаларды жүзеге асырады. Астанада өткен екі елдің іскерлік кеңесінде осыған қатысты 45 меморандумға қол қойылды. Соның бірі елімізде бидайды терең өңдейтін зауыт салынады. 2027 жылы іске қосылатын нысанда 600 жаңа жұмыс орны ашылады. Өндіріс орнында амин қышқылы, биоэтанол, глютен, мал азығы, бидай кебегі шығарылмақ. Бұдан бөлек Қытайлармен Түркістан облысында зауыттар мен 5 жұлдызды қонақ үй салуға келісім жасалды. Өңірде 4000-нан астам жұмыс орны ашылмақ. 4 меморандумға қол қойдық, 2 оның ішінде іске асырылып жатқан бастадық. Алюминий завод, ол жерден алюминийден бұйымдар шығарады, есік, терезе деген сияқты сондайлардың барлығын. Бағасы бір 17-20 миллион доллар. Екінші текстильный кластер болды. Бұрда орта есеппен бір 4 мың адамды қамтамасыз етеді. Тағы бір Сиянь қаласына компаниямен келісіп, олар отель соғады, 500 жұлдыздық бизнес офистер және де аквапарк. Және де олармен қазір келіссөз жүргізіп отырмыз, камера шығаратын производство қоюға. Жалпы кейінгі 20 жылда Қытайдан Қазақстанға тартылған тікелей инвестиция көлемі 25 миллиард долларға жуықтады. Қазіргі таңда елімізде 4000-нан астам Қытай капиталы қамтылған компания тіркелген. Китай является одним из основных стратегических торговых и инвестиционных партнеров Казахстана. Между нашими странами налажен доверительный диалог и достигнут высокий уровень взаимодействия. В прошлом году взаимная торговля между нашими странами выросла более чем на 30%, достигнув исторические отметки в 41 миллиард долларов. Отандық мұнай-газ өнеркәсібіне 45 миллиард доллардан астам қаражат салған қытайлық CNPC компаниясы енді Шымкент мұнай зауытына да инвестиция құюға ниетті. Атап айтқанда, шикізат көлемін жеткілікті қамтамасыз ету және кен қияқ Атырау, кен қияқ Құмкөл мұнай құбырларын кеңейтуге қол ұшын береді. Бұл туралы премьер-министр Олжас Бектеновтің CNPC компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы Дай Хоулянмен кездесуінде мәлім болды. Үкімет басшысы бірлескен кәсіпорындар табысты әрі экономикалық жағынан тиімді екенін тілге тиек етті. Еске салайық, елдегі CNPC кәсіпорындарында 30 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Олардың 98% астамы отандастарымыз.